Быйыл 10 жыл жөнде көрмеген Батыр Баян көшесі қалыпқа келтірілмек. Оған 117,6 миллион теңге бағытталып отыр. Участокта еңбек етіп жатқан су 808 серіктестігінің қызметкерлері де жұмысты бір ай көлемінде аяқтамақ. Жалпы быйыл 1 миллиард 438 миллион теңгеге 20 шақырым жер жөнде көрмек. Толығырақ келесі бейне материалда. Дәл қазір Александр Станкевичус тозығы жеткен асфальтты қопару үстінде. Оның бұл көлікті тізгіндегене 2 жыл болыпты. Өзігінен жүретін фрезер машинасының мүмкіндігі мол екен. Вес у нее где-то 16 тонна. Бұл машинаның салмағы 16 тонна. Оның көмегімен ескі асфальтты кесіп үгітеміз. Кейін технология бойынша жаңа материалдар қосылып, жаңа қыртыс төселеді. Қаланы Береке ауданмен байланыстыратын Батыр Баян көшесі 10 жыл бойы жөндеу көрмеген. Осы күнге дейін тас жолдың быт-шыты шығып, ойылған жері қалмаған. Кейінгі кездері бұл көшенің әбден тозуына байланысты көліктер сирек қатынайтын болған. Енді міне айта-айта жауыр болған жол мәселесі біртіндеп өз шешімін тапқандай. Биыл 117,6 миллион теңгеге Батыр Баян көшесінің 25 мың шаршы метрі, яғни Абай мен Ратишев көшелерінің бөлігі жөнделмек. Дәл қазір қолайсыз ауа райына қарамастан жұмыстар жалғасып жатыр. Уже третий день производится работы по среднему ремонту улицы. Біз мұнда үшінші күн ресайклеу әдісі арқылы орташа жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Участокта 8 бірлік техника және 15 қызметкер еңбек етуде. Алдағы уақытта олардың саны ұлғаяды. Барлық жұмысты бір айдың ішінде аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы биыл 1 миллиард 438 миллион теңгеге 20 шақырым жол жөндеу көрмек. Ол Васильев, Егемен, Қазақстан сынды көшелер. Оның сапасын жүргізушілер алдағы уақытта көре жатады. Риат Шони, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.